Солтүстік Қазақстан облысында көз тірі 334 соғыс ардагері бар. Мереке қарсаңында барлығына да жергілікті атқарушы билік тарапынан қолдау көрсетілді. Облыс әкімі бірнеше майдангердің үйіне барып, арнайы сый-сияпат көрсетті. Солардың бірі Қуанышбай Байманов 1939 жылы әскер қатарына шақырылып, соғыс басталғанда Белоруссиядағы ұрыстарға қатысқан. Кейін партизан отрядына қосылып, жаяу жау тылында басқыншыларға талай соққы берген. Фашистердің пойыздарын құлатып, көпірлерді қиратқан. 1944 жылы ауыр жараланып, елге оралған. Жүріп тұруы қиын болса да, санасы сергек ақсақалдың ендігі тілегі елдің амандығы. Енді соғыс болмас, соғысты көрмей кет. Сендер де көрі, балалар сендер де көрмеңдер. Соғыс жаман қойайсы ол өзі. Жердің бәрі күйдіреді, нетеді ол өзі. Тіштік артық. Халқы пандемізге бәрі тіштік берсін. Мереке берсін.